Арғай бағдарламаны жалғастырайық. Жалғастыру үшін кереметтей өзінің жеке авторлық әнімен біздің әнші Димаш бауырымызды ортаға шақырайық. Димаш, қандай ән және де бұл әнді шығаруға не себеп болды? Ортаға келіңіз. Нейре тұрба деп үйреме. Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгінгі жұма мүбәрәк болсын. Тілеген дұға ниет тілектеріңіздің бәрі қабыл болсын деймін. Енді бұл әннің аты «Ол сені алдайды» деген ән. Бұл енді кез келген ән өзінің тарихы болады ғой. Бұл әннің де тарихы өте зор. Өмірде менің өзімнен өткен бір жағдай ол. Сол себепті әнді мұқият тыңдасаңыздар жақсы түсінесіздер деген ойдамын. Демек, басыңыздан өтті. Иә, басыма өткен ән. Қазірде осы әнді мұқият тыңдап жатып, өзінің басқа да адамдардың өмірінде болып жатқан жағдайлар да бар. Бұл бағана екі ортаға кіріп, қызды алып кетіп, баланың өзі жалғыз қалған туралы ән. Шерханға арналған десеңізші. Иә, солай айтып отырмын ғой, мен өз егерлерін табар деп әннің. Сол себепті де мен осы өмірімнен өткен жағдайдан кейін біраз жылдарды ара қатынас болмады менде, өйткені қыздарға деген, осындай бір адамдарға деген бір сенімсіздігім көп болып кетті шыны керек. Сол себепті жүректен шыққан нәрсе кез келген жерде жүрекке жетеді деп ойлаймын. Жүрегімнен шығарып айтайын, сіздер жүректеріңізбен қабылдаңыздар деген білесіз. Жақсы, қабыл алайық, ортада. Я, керемет, керемет ән, қошемет, құрмет болсын. Енді жүректен шыққан ән жүрекке жетті деп ойлайым, я, қатысушылар, еріксіз. Кейбіреулер көзден жас алып жатты. Енді хитке айналсын, хитке айналатын әндерін көбейе берсін. Және де басынан ешқашанда бұндай тағдырлар өтпесін. Тек қуанышты әндер тыңдайық, қуанышты жағдайлар көп болсын деп сізге апамның шайы. Бір өмірімдегі мақсаттарымның бірі осы апам шай болып жүрген. Оған да жеттіңіз бе? Үйге осыға келген соған шайдан проблем болып жүрген ғой.
Соған қуанышты мен. Ас болсын. Рахмет, қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Жайғасыңыз. Аха. Ары қоя салыңыз, Сәкен аға. Ал біз шымылдықты жабамыз. Шымылдық жабылды, ерекше жанды таңдады. Регина Арай Мырзаны күтіп отыр ма екен? Әлде немесе ақтолсын дейді. Бәлкім қазір ғана ән айтқан жігітті таңдады ма екен? Димашты ма? Мүмкін. Мүмкін. Аяна дейді. Үміткер жігіттер, жалпы үміткер жоқ жігіттер қол көтерейікші. Өз екі жігіт екен. Өзі екі жігіт екен. Жақсы, Димаш немесе Ернар? Екеуі де қара костюм шалбар киіп алыпты. Ал үміткердің таңдауы... Ернар. Негізі жаңағы Ернардың билеген биін біздің Бауыржанды күшті билеген кезінде. Бәлкім. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Көрсет алмасаң көрсетпеш? Қалай еді, өзіңіз көрсеттіңіз. Қанеке! Ернар! Келіңіз! Жоқ, көрме қалды, көрме қалды. Ернар, қайтып істедің, қалай істедің? Қалай істедің, қан? Музыка қайтылай сұрш. Жас кезінде от емлі, лап-лап-лап-лап-лап. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, қалайсыздар? Өте әдемі болып тұрсыздар. Рахмет сізге. Бүгінгі жұма қабыл болсын, дұға тілектеріміз қабыл болсын деген келеді, өте қуанып тұрмын. Сіз негізі асаба екенсіз ғой, я кәдімгідей? Я негізі асабамын, я. Өткенде бір үміткер болып келген кезде жоқ, анда-санда достарыма кіріп көмектесем деген едіңіз, сөйтіп қатысушы болып келгелі асаба болып кетіпсіз. Жоқ, негізі андай хобби ретінде алып жүрем. Ой, өтірік. Қошы. Кім қош? Үміткер шақырайық одан да, я? Шақырайық. Үміткеріміз, келіңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Қайырлы күн барлықтарыңызға. Есіміңіз? Есімім Аяулым. Аяулым, жасыңыз? Жасым 18-де. 18-де. Неге Ернар? Неге Ернар? Себебі Ернардың ең алдымен маған қызға деген сыйластығы мол екендігі ұнады. Және осы бір ай болып қалып қарап жүргеніме, өзін-өзін ұстай алады. Және орынды сөйлеуімен бауырап алды деп айтсам болады. Демек, сіз жобаны бұрыннан көретін тұрақты көрерменнің бірісіз. Ә, тұрақты. Жақсы, Ернар, сұрақтар. Саламатсыз ба, Аяулым, қош келдіңіз. Дауысыңыз өте күшті екен. Сәлеметсіз. Прямо мына отырсыз. Өзіңіз туралы қысқаша айтып өтесіз бе? Қайда оқисыз, негізі қай жақтан боласыз, үйде қанша ауысыз деген сияқты. Мен негізінде Түркістан облысы, Саялы Сарағаштың тумасымын. Ал қазіргі таңда Алматы қаласында тұрам. Бір жыл болып қалды, осында оқиым. Учет үй аудит, бухгалтерия мамандығы. Отбасымда 5 адамыз. Ағам бар 94 жылғы, 2003. Әпкем бар, ол тұрмыста. Және менен кейін сіңілім, бесеуміз. Және ата-анам. Ата-анам ауылда тұрады, осы Сарағашта. Ал мен Алматыда. Негізі енді сымбылар деген ойдан, бірақ арағатынасыңыз туралы сұрасам болам ма? Жалпы негіз арағатынаста болғансыз ба деген сияқты, әлде мүлдем арағатынаста болмадыңыз ба? Арағатынас болды, бірақ мектеп уақытында болды. Оны мен бала махаббат деп ойлайым.
Өйткені серьезно болған жоқ, үйленуге дейін барған жоқпыз. Бір жағынан мен ата-анам қарсы болды, көп уақыт сөйлескен жоқпын. Аха. Сосын қоятын сұрағым, жалпы ер адамның бойынан қандай қырларды көргіңіз келеді? Және сол қырларды менің бойымнан көре алдыңыз ба? Иә, айттым ғой, баурап алды деп. Ер адамның мен өзім негізі әкеме қарап жігітті таңдаймын ғой, қыз баласы. Ер адамның бойында ең алдымен осы қызды сыйлай білсе. Өйткені Ернарды көрдім, қыз баласын сыйлайды және анасын сыйлаған еркек міндетті түрде қызды сыйлайды ертеңгі әйелін. Және қалай айтсам болады, мен өзімнің алдымда менен биік тұратын, мінезі менен биік, және соның алдында мен өзімді как кішкентай қыз сияқты сезінгім келеді. Жақсы. Қарайтын. Артық дүние жоқ. Аха, рахмет. Өте қанағаттандыралықтай, өте күшті жауаптар болып жатыр Бауыржан мырзасы мен. Енді отбасыма берсем, сұрақ қоя кетсек, осы жерде бір көмек болса. Бауыржан мырза. Иә. Сұрақ қоя кетсең, енді алғашқы болып саламатсыз ба, ұлым, қош келдіңіз. Ернар. Сәлем. Енді өте әдемі қыз келіп отыр енді. Мен сұрағым Ернар саған. Осы жерде естеріңізде болса, Бауыржан мырза, Ернар алғаш рет қатысушы болып келген кезде, сен айта кеткен болатынсың, талабың қандай деген кезде қызға қояр. Маған тек қана қылығы, қылықты қыз болса деп, оның үстіне қылығы ақботаңкіндей болса деп бір асын сызып айта кеткен едің. Енді тағы да бір қызға қояр талаптарың бар ма? Енді мен айта өттім, бірақтан асын сыздым. Ер жігітті жалпы ара қатынаста ұстап тұратын нәрсе ол қылық деп. Жалпы ер адамның енді нәпсісіне дейін ба, айта берсең көп қой, талап деген таудай қып жасап жатамыз, иә? Бірақтан өз сол талаптарға кейде сочетание болмай жатады. Ешкім идеал емес, енді арада бір сондай бір искра болып жатса, қылықтары болып жатса, кереметте жақсы таныстық болады деген ойдамын. Былай айтқым келеді ғой, мен қыз іздеймін, үзіліп ақ тұратын, сызылып ақ, иманды болу керек жүзі бірақ. Бойынан ойы биік қыз іздеймін, тілі қысқа, етегі ұзынырақ. Мен қыз іздеймін, әңгіменің айтатын шынайқынын, жындалау мінезімен шыдайтұғын, біреу мені жамандап отқанын естіп қалса, еңкілдеп жылайтұғын деген келеді. Біздің бір Бауыржан Зорбай деген досымыз бар еді, соны есімізге түсіп кетті ғой. Мен сұрағым бар еді. Аяулым, қош келдіңіз. Келген қадамыңызға гүл бітсін. Есімі ерекше екен, аяулым деген есімдер ұнайды да жалпы. Енді аяулым, сізге сұрақ. Енді Ернарды білеміз ғой, Ернар жақсы жігіт, өз сөзінде нық тұратын жігіттердің бірі ғой. Енді бірақ Ернардың біраз андай ақсаусақтылығы бар да, сондай жігіттердің қатарынан да. Өзіңіз ақсаусақ жігіттерге қалай қарайсыз аяулым? Ақсаусақ деген ше, қақтан көрдім ақсаусақ екенімді. Иә, айта кетейін, иә. Болады ма? Болады, әрине, аяулым ханым, сізге бәрі болады, айтыңыз. Мен негізі Ернарды бір көріп келе салған қыз емеспін. Біраз уақыт болды көріп жүргеніме, және өзіне де тіркеліп көріп жүрдім. Өзі жан жақты жігіт екен, бір жағынан ұнағаны. Бір жерде отпайды, жұмыс жасайды, мысалға жан жақты жүреді, асабай екен. Ондай ер азамат, мысалға бір істі бастаса, Ернар до конца істейді екен. Сол сияқты, ондай жігіттер ол ақсаусақ болады деп ойламаймын. Енді анда-санда болатын шығар, білмеймін ғой оны. Сіз оны қай жағына, қай тұсына қарап айтсыңыз ақсаусақ деп? Жоқ, нақтырақ айтсаңыз. Ақсаусақ дегенде енді қойшы Тимаш. Ақсаусақ дегенде мен мынандай мағынада айттым да, Ернар енді өнер адамы ғой, өнерде жүр, ары бері тамада тілмен жұмыс жасайды да көбінесе. Ал енді сөздің түбірі жоқ қой, Ерасыл жанау. Сен менімен қарай жұмыс деген жоқсың ғой. Қазір мен сөзімді аяқтап айтайын. Демек сіздің ойыңызша Ернар қара жұмысқа, үй жұмысына жоқ. Қара жұмысқа ондай істеп көрмеген адамдар деп ойлаймын, Ернар мен Расулды. Енді Расул шақыртаға қанша. Мына жерде айта кетейінші, бұл жердегі жігіттер енді әдемі сөйлеген адамдардың бәрін ақсаусақ дей берсе, онда біздің қазақилығымыз қайда қалды? Енді олай әдемі сөйлеген жігіттерді ақсаусақ, қолдарынан жұмыс келмейді деп айту артық деп ойлаймын, бауырым. Енді сен өзің онда бүйтіп қарастырайық. Сен дұрыс сөйлей алмайсың, сен жұмысқа ептісің, иә? Сөйтіп қарастырамыз, иә? Иә, мен дұрыс сөйлей аламын, жұмысқа да енді ауылда өскен жігіттердің қатарынанбыз ғой енді. Қазақилық деп атсың ғой, қазақилықпен бір ақсаусақтылықтың ешқандай бір ара жігін ажырата алмай отырсың ғой, бауырым. Достар, сіздерге ескерту, бір ауыз дұрыстан түсініңіздер. Сізге қатысты әңгіме болып жатыр ма? Қазақилықты, қазақтарды қосудың қажеті жоқ. Тікелей сізге айтылды ма? Сіз солай жауап беріңіз. Демек, сен қара жұмысқа барсың ба, Расулбек? Енді әрбір жігіт қара жұмысқа бар деп ойлаймын. Әркім өстейді ол жігіт болғаннан кейін.
жигит деген атқа лайк болған. Дұрыс, ал сіздің жауабыңыз. Бауыр мырза енді өнер мен ақсаусақтың вообще қатысы жоқ қой деймін да. Енді Ерасылжан, онда бүгін демалыс күндері ше, мен жаққа келсең, Загород мекем шығақта отын бұтаймыз, е? Сол кезде мен саған дәлелдеймін, бауыр. Өзің қандайсың? Иә, сырчаққа бар, отын бұтаудың қажеті жоқ. Мен үйіме келсе, үйде отындар көп, соны бұтап кетсе, бауыр. Жоқ. Мен өзім кім? Бауыржан мырза. Өзім ауылда өскем енді. Мал баққам, шөп салғам, өзім сондай ауылдың тұрмыс тіршілігін көріп өскен жігіт болғандықтан мен өзімді ондай деп санамаймын енді. Бірақ енді өзім көзім көруім бойынша осы жігіттерді сондай деп ойлап қалдым да, енді наразылықтарың болмасын жігіттер. Мені қандай деп ойлайсыз? Сіз ба? Сіз жұмыстың оратын сияқтысыз, Бауыржан мырза. Енді Бауыржан мырза. Сен не ақ күліп отырсың? Бауыржан мырза, айта кетейінші осы жерде. Кімнің? Ерасылдың сөз сауып кеткеніне риза болып жатырмын да енді. Сенің өзің күліп жібергенге мен кішкене сөз тапқанда қолқа жоқ деп жатқаным бар. Жақсы, бізде жарнама, жарнамадан кейін шымылдық ашылама жоқ па? Және де біздің Нұрболат пен Жазираның таныстығы қалай жалғасуда, бірге білеміз. Көрімен жарнамадан оралдық және біздің Ернар атты жігітімізді керемет аяулым есімді қыз танысуға келіп тұр. Қош келдіңіз, тағы да бір керемет әңгіме болып жатыр бұл жерде. Ернардың қара жұмысқа бар жоғын біліп жатырмыз. Ернар айтады, қара жұмысын бәрін жасап көргем деп. Ерде бір Альмира ханымда, Бауыржан мырза, бір ұсыныс тастағым келіп отыр мен. Қандай ұсыныс? Ернар бауырыма. Қол күресейік деген ба? Жоқ, қол күресейік. Мен қол күрестен гөрі ой күрескенді жақсы көремін, негізі бар. Бәрекелді. Күшті-күшті. Ұсынысқа көшейін, Ернар, енді нерде көріп тұрып қой, енді сұлуда, сымбатты, бір ақылына көрік сай, бір күшті бір қыз келіп отыр. Нерде бүкіл жігіттердің көзі қызып, кәдімгідей саған қызығып отыр. Енді саған ұсынысым дәл қазір мен саған вот прям телефонымды аламын да, көзіңше 100 мың теңге перевод жасаймын, шымылдықты ашпауға дайынсың ба? Сен сонда мені ақшаға сатып алып кеттің ба? Жоқ, жоқ, Бауыржан мырза, мен айтсам. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен өрге барып отпайым, бауырым, сен тыңдап алсай бірінші. Бір ұсыныс, бір ойын ретінде, бір тексерейікші деген ниетте. Жоқ, 100 мың теңге жіберем, шымылдықты ашпайсың ба? Ашпайсың, болды, нерден басқа да жігіттер табылады ғой. Ойға қонбайтын ұсыныс қой. Неге 100 мың аз дейді? Қосасыз ба дейді үстіне? 50 мың қосайын, 50 мың қосайын. 50 мың менен. 150 мың дейді. Ернар, сен түсінші, бұл бірінші қызың емес, екінші де емес, келе береді тағы да. Әпедем жігітсің ғой. Жоқ, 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 жоқ. Димаштай, бауырым. Ол аз дейді. 200 мың дайын болады. Түйгенде күйіп кетсін, 200 мың. 200 мың. Ал жаңа. Былай, аяулымдан әзілдесіп жатыр, дұрысыныңыз әзілдесіп жатыр. Сөйлесем болады ма? Әрине, артық кетіп жатыр. Мен бұл жерде сатылып тұрған бір зат сияқты көріп тұрсыз ба? Жоқ, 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 мен түсіндіруге дейінші бүйірде. Жоқ, сіз айтсаңыз болады ғой, мен қаламаймын деп айтсаңыз түсінер едім, бірақ артық кетпей қойсаңыз. Жоқ, есіміз кім еді? Аяулым. Аяулым, сіз мақсат бүйірде, сіз вайшым жоқсыз, шымылдыққа кеп тұрып бүйірде, шымылдық ашпайды. Ашпайым дейді мүлдем, Ернар. Енді мен отырмын ғой бұл жерде. Түнде көрді ма, мен түсінбедім бірақ. Ондай ұсынысқа келіспейм. Келіспейсің ба? Иә, Димаш. Енді мен өзім айтайын. Лям деді ғой, 1 миллион беруге дайынсыз ба? Миллион берсе ашпайсың ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Аз дейді оны деп қоймайтын. Әзіл ғой, әзіл. Жоқ, тыңдайық, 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 тыңдайық. Нерде бірінші айта кететін нәрсе бар. Бүйірде Ернар бауырымыздың үйленуге дайын екенін бүйірде бір себебі болып тұр, көрдік. Екіншіден бүйірде... Ой, рахмет сізге, Димаш! Дүние деген негізі қиын ғой, Альмира ханым. Дүние осы Ернар бауырының жүрегіне кіріп кетпегенін нерде белгісі болды, шыны керек. Бауыржан мырза, Альмира ханым. Шынайы қатысушы екенін көрінді, иә? Ой, Ернар, жарайсыз, ақшаға қандай құнықпаған сондай қазақтың мен деген ер азаматсыз. Және де Димаштың айтуы бойынша Ернардың жүрегіне дүние кірмеген екен дейді. Сіздің де көзіңіз ашып отыр. Қараңыздар, дұрыс жағына қарай берейін. Айтып жүрсем бола ма? Бұл ақшаны Димаш енді жаңа қалжыңдап жатыр ғой, бірақ сонда да Димаштың қызға көзі түскен сияқты болып тұр да қазір. Димаштың көзі түсті, және де Димаш сол ақшалай сыйақыны бере алады ма? Бере аласың ба, сен сөзіңде тұрасың? Мен не деп тұрмын?
не деп тұрмын мен енді бұл жерде бірінші бағана Ернар бауырымыз тексеру мақсатында қойылды ғой бұл жерде қызға ешқандай көзге түсетіндей ештеңе жоқ меніше осы жерде көп не қыласыңдар ғой алдыңғы темаларда да болды екі жастың арасына кіру деген мақсатта бұдан кейін оны нәрсе не алмаңдаршы бағана да әнде де айттым мен именно менің ара қатынасыма біреу түсіп алып кеткен сол себепті ол істеген қателікті мен қайталап істегім келмейді маған тек зарина ұнайды дейді димаш қара ладно түсінбей қалғаны димаш сол себепті ондай ойды алып тастаңыз айтып жіберейінші онда егер мысалы да ладно сен 100 мың теңге берсең онда шымылдықты ашпаймын десең не істейтін едің беремін сонда үміткер ше жоқ қараңдар бұл жерде қараңдар мен 100 мың теңге беретін едім да жоқ үміткерге дәлелдеп береді ғой ернардың шынайы емес екенін белгілі болатын еді жоқ димаш мен неге қайта қайта заринаны қозғап жатырмын өйткені бір екі рет есіңізде болса зарина ұнай ма деген сұраққа сіздің тарапыңыздан иә деп айтылды да сол тақырып әлі жабылмай қалды одан кейін сіз үміткер қабылдаған жоқсыз одан кейін үміткерлер келмеді неге өйткені сол бір сөзді құлақтарына іліп алған сияқты андай ғой егерде мен егерде бұған сезім болып ұнайды деп алып ортаға шығатын едім әлмира ханым мен кез келген нәрседен қашпаймын егерде ойым тура болатын болса нақты қадамдар жасайтындардың жігіттердің бірімін сол жерде мен айттым енді қалай бұл жерде ұнай ма дедіңіз маған ұнайды дедім мен жерде любой қызды айтсаңыз мен әлі ұнайды иә демек адам ретінде ұнайды жоқ жақсы әлмира ханым айтайыншы ол жерде жай ғана ұнайды деп айтқан жоқ қой сіздер сұрақ қойдыңыздар қыз ретінде ұнай ма дедіңіз сол кезінде димаш тұрды да қыз ретінде ұнайды деді мысалы димаш бәрекелді логикаға салсақ мысалы саған тұрып ләззат қыз ретінде ұнай ма десе жоқ дейсің ғой сен иә деп айтпайсың неғып жоқ деймін неғып жоқ деймін сұрашы менен мысалы сұрашы шымылдықты ашайық онда жігіттердің көзі түсіп отыр ғой бірақ та ұмытпаңыздар бұл қыз мені таңдап келді ғой деген сондықтан жақсы шымылдықты ақшасыз тегін ашатын болдық шымылдық ашылсын жанымды тербе shine you baby қасымнан кетпе shine you baby сөзіме тек сенші I love you baby бағымсың берілген I need you baby болшы тек менімен I love you baby let me love you baby Ернарджан. Өте сүйкімді қыз екен, келбеті келіскен. Қош келдіңіз. Андай мен бір подарок білетін бар еді. Қап ат деген қасымда ештеңе жоқ ше. Қарап көрейш. Қарап көрш. Мына деген ба? Өтті. Мына бүйтіп қалтаңнан шығарған кезде интахи деген өлең кетсе күшті кетер еді. Жоқ, ұнады ма? Енді ана сіздің көңіліңізді шығарғысы келіп енді тырысқаны. Иә, иә, түсініп тұрмын. Сыйға лайықты болды, иә? Иә, иә. Ай, молодец. Бір Ернар, жоқ жерден бір өзіңіздің бір өлең оқып жіберетініңіз бар ғой жаңағыдай. Осындай да бір кемей қояды ғой. Кеше саған звондамадым. Ойымдамашы енді ешкімге көз салмадым міне жаным тұрмын көріп тұрсың ба мені сәлемімді осылай жолдағанды қаладым күшті күшті негізі сізде де Ернар саған көмек болсын мынау гүл ғой абайлап мынау гүл ма мынау гүлге ұқсап тұр ма жапырағы қайда оның бұл сондай жапырағы жоқ қой жапырағы жоқ тікені жоқ жайқалып тұрған сондай гүл ақ па ақ аппақ өзі сондай қараңызшы гүлге ұқсайды ғой иә әрине кім істегенін біліп тұрсыз ғой иә дей салғаны ше жақсы жоқ ернарға көмек болды ернар бір сыйлық ой күшті болды иә рахмет бауыржан мырза шынымен де андай моментте келіп қалдыңыз келесі жолы тірісін алып кел иә бұл жолы өлісін беріңдер ғой енді жақсы енді негізі Ернарды сырттан қарап жүрген кезде өлең оқитынын білесіз иә хобби ретінде болсын енді асабамын деп жатыр білмеймін сондай хобби бар екен бұрыннан сізде қандай хоббиіңіз бар менде хобби өте көп себебі мен жан жақты болып жүрген ұнатамын өйткені дамып жүргенге не жетсін көбісі ойлайды 18 жастағы қыздар әлі кішкентай үйде отырады мысалға мама папа деп отыратын қыздар деп ойлайды бірақ ондай емес себебі мен өте көп мысалға бір емес әртүрлі қалада жүремін астана алматы деген сияқты
Сол жақта жұмыс істеймін, адамдармен танысам, өзімді дамытамын. Айтпай қойсам, негізі күнделікті жұмыс қой. Администратор деген сияқты. Управляющий. Әр қалада, иә? Иә, әр қалада. Опытпен жүремін де. Абылай хоббиға келетін болсақ, негізінде тауға шығып демалған ұнатам, таза ауаны. Алматының, Шымкенттің, барлық жақтың тауын көрдім деп айта аламын. Керемет. Жалпы өнерге, бір өлең оқуға, ән айтуға, биге. Өнерге жақын, бірақ қазір енді дайын емеспін айтуға. Қайсына жақынсыз? Ән, би, күй? Өлең, поэзия, эссе, шығармашылық дегенге жақын адам. Иә, енді бүгін кішкене қобалжып отырғаны бар шығар, бірақ келесі жолы танысып жалғасып жатса, екеуіңіз бірге, иә, бір алып кететіндей, бір жалғасын келесі адам айтатындай бір поэзия дайындап келсеңіздер, нұр үстіне нұр болушы еді. Иә, мен де қосыламын. Қуанып отырмын, енді поэзия оқитын қыздарды өзім қарайтын бұрында желілерде. Ортақ қызығушылық болғанына шынымен көңілім кәдімгідей толып отыр. Енді сізге сұрақ, үйде қанша ағайындысыздар? Үйде жаңа айттым ғой, бесеу. А, бұл мен естімей қалдым. Айтуым керек па тағы? Жоқ, жоқ. Кішісіз? Ағаларыңыз? Төртіншісі, екі ағам бар, әпкем бар, және мен, одан кейін сіңілім бар, кішкентай, 9 жасар. Аха, үйленіп тұрмыс құрған, иә, барлығы? Жоқ, екі ағам үйленбеген. Біреуі үлкен ағам 94-ші жылғы, Алматы қаласында тұрады. Өзінің жеке кәсіптерімен. Екінші ағам Турцияда оқиды. Ал әпкем тұрмыста. Мен үйде. Сұрақ. Ернар, сіз осы көзілдірікпен, сіз студияда ғана жүресіз, иә? Иә, ал далаға шыққан кезде көзілдірікті? Сәл күн батқан кезде. Түнде ғана көзілдірік шешесіз ба сіз? Иә. Сіз, мен ойлағам ғой енді, біздің студияның жарықтары қатты жарық қой енді. Ал бір жаңағы той басқаратын орталық жерде, мысалы үшін, иә, бір мейрамханаларда ондай қатты жарық жоқ та, сіз сол жақта да көзілдірікпен жүреді екенсіз. Сол жақта да жүремін, енді светпен кішкене айттым қалдында, травма болғаннан кейін, ол жақтан да свет қатты түскен кезде, андай жас шығады та, сондықтан өзіме ыңғайсыз болғандықтан киіп жүремін. Бірақ енді көзілдіріксіз біз сіз көрсек, танымай қалатын сияқтымыз жақында. Шешпен деген ба? Жоқ, ақпыда шешпей қойшы дейді. Әзілдейді сөйтіп, Айгөлік пен Ақбота өзі маған тиісетіндері бар. Неге Ақбота әзілдейді сіз бен? Құдасым едіңіз, досым едіңіз. Иә, жақсы дос болып кеттік қой екен біз осы жобаға келгенде. Достан артық жоқ қой әйтеуір, иә, ертең талқылап отырмайық. Ернар бүйтіп еді, және сұрағым бар еді осы арада. Жаңа мен эфирді көрдім, айтып қалды сол Ернарға жеке сұрақ, осы жерде білгім келіп тұр. Былайша айтқанда қазір ойыңызда, жүрегіңізде басқа қыз жоқ па? Өйткені Шерхан сияқты үштікке кіріп, мен қазір мына жерде құр бос келіп кетіп жүріп қалмайын ба деп. Сол сұрақ мазалайды да, өйткені мен қанша адам көріп отыр дегенде ғой, үміткер болғаннан кейін. Соған жауап берсеңіз. Иә, өте орынды сұрақ. Мен нақты айтайын, ешкім жоқ, жүрегім бос, таныстыққа дайын. Ал осы жерде айта кетейінші, Ернар жарайды. Жалпы енді. Не деген күлкі? Иногда мен өзім таңғаламын, сол достықтан да не сияқты Ернардың несі? Достықтан артық сияқты? Иә. Yeah. Неге? Жоқ, бота әзіл-әзілімен енді керек емес. Басылбек, сізге ештеңе айтқан жоқ па еді Ернар? Бүгін сондай күн болып тұр ғой өзі. Мәссаған. Енді мен асылға қарсы шыққаннан кейін қазір артық информация айтып жіберуім мүмкін деп қорқып отырмын енді. Иә, сиырға туған күн бұзауға да туады деген болып тұрған сияқты. Мен ешнәрсе айтқым келіп тұрған жоқ еді. Қорқып отырмын деп ол не айтып отыр өзі? Не айтып отырсың, бауырым? Бәрі дұрыс, иә? Бәрі дұрыс, бәрі дұрыс менде. Расылжан, айналайын. Жоқ, бірдеңе айтып жібереме деп қорқып отырмын деп бірдеңенің шет жағасын түрген сияқты қалды ма? Или айтамыз? Айта бер, смело. Менің любой жағынан дөп басып айта аламын. Екеуміздің арамызда тек қана достық. Ақбота, білесің ғой өзің де. Ернар, маған айтқан сөздеріңші, айта берейін ба? Не айттым мен саған? Жоқ, точно айтайын ба? Ультиматуммен керек емес, Расул. Жоқ, ультиматум емес. Мен шынайы адаммын, менің қасымда жүрген жігіттермен. Жоқ, қыздар, жігіттер, кішкене қалжыңға айналдырмайық. Бар болса бар деп айтайық, өйткені үміткеріміз келіп отыр. Жоқ болса оны айтайық, өйткені оңай емес үміткер болып келу. Ақбота. Жалпы енді олай ультиматум деп атқан. Жалпы енді айта салайын, ашығын, иә, Ернардың маған жазатыны бар. Енді мен айта кетсем, жаңа айтайын ба деген сөзімді. Жалпы Ернардың Ақботаға жазатыны бар десің сен. Ақбота жазатыны емес, жалпы мен ортаға шықсам,
Ақбота саған ұнай ма деген сұрақты маған қойшы дегені бар еді. А, қойды соны. Ойбұрбой. Ақбота жауап берінші, Бауыржан Мырза. Жауап берші. Ақбота енді мен жазам ба саған сонда? Ал статустар ше, стористар ше, мен салған кезде осы салғаның шынайы ма, әлде қалай деген кезде мен айттым, енді обычный видеоға удали десең, мен удалить ете салам деген кезде жоқ, тұра берсін де, Ақбота айтты, мен айттым. Одан кейінгі. Мен сосын, сен жалғастырасың, қаршы. Сен сол кезде биттің, мен саған айттым, маңызды ма не деген кезде, хым дедің да, я маңызды дедің, дұрыс па? Мен ол тек қана видео деп салған болатын, сен айттың, мен айттым саған. Удалить етсем, удалить етем, бірақ олай керек емес. Хорошо? Жоқ, одан кейінгіні. Одан кейін не болды? Жоқ. Былай да, кеше де үміткер келді, оның алдында да үміткерім болды ғой енді. Сол кезде үміткеріңмен кездесуге барсай, барсай, пахнет как мужчина мекен, барсай, барсай деген әңгімелер қайта-қайта айтты. Ернаға өзіне түкесіне қойдым. Сен неге айта бересің дедім. Жоқ, басысы мынандай бір сөздер болды ма? Ақбота, сен маған ұнайсың, қыз ретінде ұнап жүрсің, жылы киініп жүр, қайда жүрсің, жүрі шығарып салайын, бірге тамақтанып қайтайық деген сияқты сөздер болды ма? Ондай нәрселер болған жоқ. Просто тамақтан отқан кезде бөлек отырып қалған кезде, бөлек отырып оттың ғой, сен өзің тамақ ішіп деген нәрселер болды да, андай намек сияқты тиісті. Бірақ сен шақырдың ғой мені. Қайда шақырдым? Сол кезде бірге отпадық па деген сияқты. Құмаш, Ернар. Асханада айтып отқан. Біз Макошпен отты, сен ар жақта оттың, сосын мен үйге келгенде сен қайттың ба дедің, иә дедім, сосын не дедің? Жоқ, енді Бота, енді әзіл-әзілімен бағана Альмира ханым сұрақ қойып кетті ғой, мен сені ұнатамын деген ондай сөздер болған жоқ қой. Жалпы енді Ернар, хорошо, уақытысымен көре жатармыз. Жоқ, бұл жерде бар ғой, Альмира ханым бір нәрсе айта салайыншы енді. Кіммен, жаңағы Расылбекпен Ернар әйтеуір қыздарға сендер жаздыңдар ма десе, басын ала қашып, сен де бүйттің, сен де сүйттің деген әңгімелерді жиі айтасыңдар ғой енді шыны керек. Бірақ мен жаңа сөзінде айта кеткендей, Бауыржан мырза, жаңа сөзін бірінші айта кеткендей, бұл Ернар бірінші келген күннен бастап қылықтары Ақботанікіндей дегені бір, одан кейін біз екеуміз енді күнде бірге қайтамыз ғой, Талғарға бірге қайтамыз, бірге жүреміз. Сол кезде мен Ақботаға деген кішкене көзқарасы бөлек екенін байқайын, ол мен ақиқат айтып отырмын. Не деген достық? Жоқ, Альмира ханым, шынын айтып отырмын. Сон Ернардың өзіне айтқым келеді да енді, осы жерде егер де бір қандай да бір ойың болса, жасырмай айт деген келеді, болды. Әлеке, рахмет. Мен бірақ қылықтар деп айттым. Енді бір адамды ұнатқан кезде, келесі қыздан сол қылықтарды іздейміз да біз. Мен сол үшін айттым. Ақботанікіндей қылықтар болып жатса, нұр үстіне нұр болар деп айтқан болатын. Бірақ полностью болмысы, мінезі, түр-әлпеті Ақбота сияқты болу керек деп айтқан жоқпын. Ернар, сізге сұрақ қойып отыр. Демек, сізге ұнай ма дейді Ақбота? Ұнатқан қыздың қылығын іздеймін дедіңіз ғой. Жоқ, тек қана қылықтарын деп айттым мен. Қылықтары егер еркек сөйлейді. Сіз ұнатқан қыздың қылықтарын іздеймін келесі қыздан деп айтсыз ғой. Сонда ұнатып тұрсыз ба? Жоқ, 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 сіз дұрыс. Мен айтса кетейін. Ернар, сізге нақты сұрақ, біздің Ақбота сізге ұнай ма? Адам ретінде, сырлас адам ретінде, адам ретінде ұнайды. Бірақ қыз ретінде емес. Өткен екеуміз сырласатынымыз бар кей-кейде. Бірақ оны енді алып ұшып бара жатқан бір сезім деп айта алмаймын. Ақботаның өзіне де сондай жоқ деп ойлаймын. Сенесіз ба Ернарға? Мен енді жұрт айтты деп мына жақтан тұрып кете сала алмаймын ғой. Білмеймін, енді сырт көзге солай көрінді ма, әлде шындық па, оны енді егер таныстықты жалғастырса білеміз ғой. Менде сұрақ қойсам болады ма? Иә, жаңа мен Шерхан деп сөзіне тие кетіп қалды ғой үміткеріміз. Сонда махаббат үшін күрескен сіз үшін дұрыс емес па? Жоқ, мен дұрыс, сіздікі дұрыс, бірақ мына жақта отырған үміткердің туысқаны көреді, мысалға жақындары көреді дегендей, ол босқа келіп кетіп уақытын құртып жүр да. Мен де сол сияқты болғым келмейді дедім. Сіздікі дұрыс емес деген жоқпын мен. Жоқ, дұрыс айтасыз. Бірақ Ернар мен Ақботаның ситуациясы мен менің Ақботамен ситуациям салыстырмай ақ. Жоқ, жаңа үйткені мен эфирді көрдім. Эфирде айтты. Ернар мен қай жігіт болды? Расылбек. Иә. Үштікке кірсем деп Ернар да айтты дедіз. Бірақ ой Ернар мойындамады оны. Сол нақтырақ сұрағым келді, болды. Сіздердің отношенияларыңызға ондай нем жоқ. Мен сұрақ қойсам болады ма? А Ернар, Ернар, саған сұрақ қойсам болады ма? Болады, Ләззат ханым. Сен айтып отырсың, жүрегімде ешкім жоқ деп, а сыртта ше, сыртта енді байқап жүрміз ғой, енді білесің, көп бір емес, екі емес TikTok түсіріп жүрсің енді. Енді сен осы жерде отырған қатысушың, үміткер күтіп отырсың, қаншалықты дұрыс деп ойлайсың, мысалы, қыз баламен сырттай даже TikTok түсіруге? Енді Ләззат ханым, мында мен ғана емес TikTok түсіріп жүргенше, барлығымыз TikTok түсіреміз. Олырас. Түсірген бізде.
осыған дейін де түсірген. Сіз менің ішіме кіріп шықпадыңыз ғой. Так что кішкентай болмашы нәрсені. Жазатқан сіздермен түсіреміз ғой. Біздің қатысушылармен TikTok. Осы жігіт ма ұнайды деп түсіріпті видеоны. Соң қарап айтып отырмын, араларыңызда бір нәрсе жоқ па? Мен ол видеоны көрген жоқпын. Мен шын бетен ол видеоны көрген жоқпын. Еңлік. Мен енді мына жақта үміткерге сұрағым бар еді. Енді жаңадан бері көзім түсіп отыр да, сәлеметсіз бе? Сіздің оң қолыңызда дәл обручалка тұратын саусақта негізі бір сақина тұр да. Сол бұрынғы ара қатынастан қалған емес пе? Просто сондай ой келіп отыр да. Жоқ, жоқ, бұл менің подругамдікі үйдегі. Просто менде ақ всегда серый киім да. Тағымда, то есть, мынау сәл түсі басқаша болған. Жоқ, демек, еңліктің сұрақ қойғаны оң жаққа негізі көбіне басы бос емес, бір сөз салып қойған ер азаматы бар қыздар. Просто мына жаққа сыймады, онда тұрған менікі ісіп тұр. Аяулым, сізге сендік подругамка деп шынын айтқанша, менікі деп. Жоқ, дұрыс емес түсініп қалады кейбіреулер деген оймен қойған сияқты. Негізі Ернар сондай қарайсыз ба, мысалы бір көшеде өтіп бара жатқан кезде бір қыз мысалы қолында оң жағында оң жақ қолында сақина тұрса, демек бір басы бос емес деген мағына білдіреді. Мен ондай қатты мән бермейді екенмін. Қазір мен өзімде шешілмей тұр. Іштең етпейді, жарасып тұр. Сол үшін артық ойламай қойсам болады ма? Сіздер мән бересіздер ма? Кейбір жігіттер бар ғой сондай қатты мән беріп, неге деп. Айбек? Мен өзім мән беремін мысалы. Бұрындары енді қосайқа келмей тұрып андай ой болады ғой. Сыртта көресің ғой бір қызды, ұнайды енді сырт келбет жағынан барып таныс көрейінші деген кезде бай аңдайтынмын қолдарынша бүйтіпші бүйтіп. Бір рет мынандай қызық случай болған. Бір қыз ұнады да бүйтіп артқа қарап тұрды, бір арт жағынан әдемі көрініп тұр. Қолында ештеңе жоқ. Сөйтіп қарындасы танысуға бола ма деп сөйтіп бүйтіп танысайын десем, сөйтсем кішкене іші бүйтіп бір 4 айлық па, 5 айлық па балғыз бар екен да. Өзім ұят қалдым. Сөйтсем еще магазиннан күйеу шығып келе жатыр ғой бүйтіп кешіріңдерші өтініш деді. Қазір сүйкім деген да. Сонымен сыртта іздеуге болмайды деп қосылайыққа келдіңіз иә? Сөйтіп қосылайықтан бірақ табайын деп шештім. Өте дұрыс шешім қабылдаған екенсіз. Және бізде сырласу бөлмесінде таныстығы жалғасып жатқан ешкім жоқ иә? Мен кеше ойлағанмын. Мен де үміттеніп отырмын. Сырласу бөлмесіне барып таныстық жалғастыруға. Иә, әрине сырласып әңгіме шертсек. Аяулым, жақынырақ танысып қайтыңыздар. Жақсы. Альмира, саған гүл дайындаған ем жаңа. Әзіле отым. Маған шын гүл керек. Нұрғалым береді. Оны не ағып айттың? Ашын. Оны Нұрғалымның басқа маған енді басқа адамдар да береді ғой. Сыйлық қыл бол бір жарымның махаббаты деген ол ерекше. Бірақ басқа адамдардың сыйлықтары ол ерекше. Нұрғалымға тастап қойдым. Сыйлығым ба? Жоқ ол, мен гүлді ұнатпаймын негізі. Ақшалай ма саған? Маған тек алтын сондай. Жейтін нәрсе болса. Жоқ жоқ, жейтін нәрсе керек емес. Мен қазір жемеймін ғой ештеңе білесің. Бізде не болады айтсай? Бізде жарнама. Жарнамадан кейін Нұрболат пен Жазираның таныстығы қалай жалғасып жатқанын бірге көреміз. Жарнамадан оралдық және де бағдарламамыз жалғастырамыз. Ал қалай жалғастыратынымызды Альмира айтады. Я қалай жалғасады десеңіздер, бірінші белгімізді көрсетіп алайық. Ләззат ханымның қолында жүрісі қандай. Жүрісі қандай, былқылдап, сылқылдап, Жазираны көргім келеді қуанып деген сияқты. Жақсы. Жарайды. Ал ары қарай жалғастыру үшін кереметте енді жеке авторлық әндердің кеші болып жатыр ғой бүгін, иә? Ал біздегі кереметтей ән шырқайтын әнші қыздарыңыз Ақботаны ортаға шақырайық. Қандай ән Ақбота? Ән. Әннің аты жасайшысы. Жо деген олай айттым. Ән деп жүр. Ән орындайтын деп қызықшы. Орындайтын өзім, текстін жазғанда арасында өзім. Әннің аты? Жасайықшы селфи. Жасайықшы селфи. Жарайды. Жақсы. Жарайды, күшті болсын. Сізге ұялы телефон керек емес пе? Сол. Альмира, сен қымбатты болсаң. Сағатың қандай күшті? Кеттік па онда? Иә, кеттік. Кеттік. Thank you.
Буча Альмира, келіңіз бірге селфи жасайық. Жасайықшы селфи. Айри. Айридің әні, иә? Өзіңіз кішкене сөздерін ауыстырып. Мен күштейді. Иә. Мен өзімше авторский ән деп қоямын ғой. Қайдан білейін? Жақсы жайғасыңыз. Керемет орындап шықтыңыз ақбота. Енді бұндай керемет әнге неге біз апамның Şayın os turganda Aygül'ü ki vermesiz ki. Ha, oy siz geldiniz. Ayak bota. Ayak bota şap toxtama. Ömürün jarqın bolsun. Toğırsızlık tabıs tilaymız. Nau keremet apamın şayın. Anağız ekeniz üyde oturup, әңгіме айтып, сырлас болып, ішіңіздер деп апамның шайын сынай. Құтты болсын. Жайғасыңыз. Ал ары қарай бағдарламаны жалғастыру үшін кереметтей әңгіме естейтін шығармыз. Нұрболат Батырды ортаға келдіңіз, шақырайық. Ассалаумалейкум баршаңызға. Көріндің ау. Жазир айтқандай. Жұма қабыл болсын деп қояйық. Иә, жұма қабыл болсын. Қайырлы кеш болып кетті. Және де Жазирамен кездесу болды ма? Әрине кездесу болды. Кездесу болды. Демек Жазираның өзін шақырып алып, ары қарай әңгімемізді жалғастырайық. Жазира, келіңіз. Hoş geldiniz Жазира ханым. Саламатсыздар ма? Құрт әкеп берді. А, құрт бекен. Құрт. Апамның құрты десе. Жаным, Жазира. Ақбота молодец. Өлең жақсы. Күшті, ұнады ма сізге? Селфи істемедім, Ақботамен бір істеу керек еді. Ақбота. Істейсіз ба? Істеймін ба? Істеп аламыз. Альмираның телефоны. Өлең реклама ғой, бұл ескі өлең ғой, бұл еркесі ма? Иә, айтсай. Айтсай. Былай тұр жесеңіз ба? Жоқ, селфи деген былай ғой. Нұрболат, сені ойлап жатыр, көрдің ба? Нұрболат. Не, кім, Димаштың әні ұнамады ма? Димаш ол, екінші Димаш қол. Екінші Димаш па? Ой, жақсы ол екінші Димаш. Қытайға барсын бойындайым. Барсын бойындайым. Молодец бірақ. Бірақ жаңа жүзім теңге деген болмады енді. Маған берсе дейші. Жарайды, сіздерде кездесу болды ма? Иә, кездесу болды. Нұрболат болды дейді. Болмады, вы ожидали. Жоқ, енді оларды эфирге қажет емес, осының өзі күшті болды. Ең бастысы көңіл күйіңізден шықты ма сол бір керемет кездесу? Көңілден әрине шықты. Ер жігітпен салыстыруға да келмейді. Жарайды, енді. Енді өз жоқтың көз жоқ демей ақ қояйықшы, бетіне де айтамын ғой бәрі.
Sabır. Енді кездесу туралы мен бастап айта кетсем. Айта кет. Қош келдің. Мен орнын ауыстырып алдым ғой. А, орнын ауыстырдым. Бол болды смел. Жақындатам деп айтқан кеше өзі дайдап қоямын деген ғой. Ол бар екен. Жазираны көріп шамалы есімен алмасып отқан ғой. Құртты бере сал жаққа қоясың. Бір алтын әке кетіп ол. Не дейді? Алтын әке кетіп ол. Бірін жеп алмыз. Жақсы жейміз, рахмет. Сол кездесуіміз туралы не болады? Күлмендер, сөйлейік, сөйлейік, күлмендер. Иә, мен бастайын, иә. Біз негізі бір-бірімізді кеше сөйлескен кезде түсіндік уже. Осы қазір негізі кеше енді ер жігіт келген кезде ер жігітке чуть-чуть жағыласқандар бар ғой. Бұл қыз маған өзі андай енді ер адам адамды өзгерте алады дейді ғой. Мысалы отношениеге келген кезде мен бұл қызды өзгерте алдым деп ойлаймын енді. Қазір сөзімді кейін бір күнде өзгертпей. Мен сөзімді тастай салдым ғой. Негізі андай болды бізде кездесу енді барынша осы жерде батылдықпен қадам жасап осы қызды таңдап танысып көрейік деген қадам жасаған болатынмын. Одан кейін шыққаннан кейін бардым, кездестік, тамағын алып бердім, сорпа іштік дейді. Келгенде айтса, келгенде айт, келгенде айт. А, негізі мынандай болды. Бір сағат видео түсірген, бір сағат күткен ғой, Елсана гүлді бүйтіп ше былай. Енді бастап ше типа. Жоқ, ол мәселе мынандай болды. Маған хабарласты. Бастамасы ғой. Жоқ, бірінші Жазираны тыңдап аламыз ау. Сүйтек. Иә, Жазира. Зандады, Сайраннан, Сайран жақтан келе жатыр екен. Зандады, таксимен келе бер деді, төлеп аламын деп ше. Ойымдаған жоқпын төлегеннен соң. Торговый домда күттім, бірінші келдім. Сосын зандағанда алмайды екен бірін, фото қоймайды екен бұл неге? Суретке аваға ше. Сөйтіп, күттім енді, қасына қатысушымен кепті, Жанқожа ма? Жанғазы. Жанғазы мен кепті. Жанғазы, молодец, Жанғазыға рахмет, сәлем. Сөйтіп, Мадина туралы айттық, Жанғазы, Мадина жылады, десе, ол қызым бар деді, Жанғазы. Сөйтіп, келіп, кездесіп, тамақтанып, сорпа алып берем деп, қоймайды, сон сорпа ішпейім деп, келеш ол ішем дедім. Сөйтіп, тамақтанып, жақсы кездесу болды, таза ауада, іште де сыртта кино көрдік. Кино біздің өміріміз ұқсайды екен, келесі неде, болашақта. Айтайын батын? Атын айтқанда өмірімізде, премьер айтын. Иә, болады. Бөлек шығамыз деген. Бөлек, соған күз. Ана кино... Ана киноны көріп, екеміз күлі бөлдік енді, айта алмадым енді, ана жақтағын. Ұнады ма? Ішінде бірақ әсерлі жерде де бар деп естідім. Келіндер үш абысым болады, күшті бәрі. Айтпай қойыңыз, біз жақында барамыз, қызық емес болып қалады. Және бағана... Біз көргеміз осында. Бағана Нұрболат маған былай дейді эфирде, менің шашым әдемі болып тұр ма дейді эфирге дейін. Иә, әдемі болып тұр деп едім. Маған Жазира айтты, дәл осылай бюролап кештеп. Сіз қалапсыз, иә? Мен айтам, күнде бір қалпын, Бөтебайға да бір қалпы жүреді, күнде соған айтқан кішкене разнообразие дейді ғой. Бөтебайға ұқсай берме дедім ба, өзің? Бөтебайға ұқсай берме дедім. Ағам дейді та. Бауыржанға жарасады өзіне ол дейтін. Әдемі шашы. Жарасады өзіңе. Жақсы. Демек, басындағы сәукелейді қойсын. Үйдегілер не деп жатыр? Нұрболатты қандай? Нұрболат қарсы үйдегілер. Нұрболатқа ма? Нұрболатқа емес. Тегерме. Сен күніңе сұрайсың, Альмира, бұл да бір жауап қайтады. Айтады маған, негатив сөйлеме. Просто мен айттым, Тимур дедім, сондай адам дедім мен. Қайтемін. Өзі сұрап айтса Тимурдың. 19 жылда өзгермеген Тимурды мен қалай өзгердім дедім. Арина қосылып адам болып кетер ары қарай. Қалай, қалай, қалай? Арина қосылып адам болып кетеді шығар. А, Арина қосылып. Бәрі жақсы болып кетер дейді. Просто жаңа секіргендерін камерадан көрінбей қапты маған, былай тесіп жүгірді ғой, ат былай шабып ше. Көрінбей қапты да, соны көрсін деп, бәрі көрсін де, мен жаман бола беремін, қашан жаман бола беремін. Жоқ, ондай оқиға. Мысалы, TikTok-та кеше стримде отыр, суши жегізіп, өзі бір неден ше қасықтан. Кім, Тимур ма? Жоқ. Енді сіз әңгімені бұрды оны тоқтатты. Нұрболат па? А, сіздерде романтика болды, иә, бір. Мен де көріп қалдым, көбірек TikTok түсіріпті Нұрболат. Менің шок жаңалығым бар енді. Мен айтсам қазір бар ғой. Мен айтсам, 40-тағы әйелдер бар ғой мына жердегі, 19-дағы жігітке
Kolundan ұстатып, Регинаның историясын көріңіздер кешегі. Kolundan жатып алған, қолын бітіп Нұрболатқа түсіріп алған, қашан жұп боламыз, қашан кездесеміз, Нұрболат жан деп. Бір 3-30 секунд па түсірді ғой, 1 минут түсірді. Нұрболат мәс оған. Ағам дейді, мен айтам, я-я деп қойады, бұйырса, Алла қаласа, бәрі жақсы болады, Регина деп қояды. Ол да ма? Жазира қалайсыз, саламатсыз ба? Бір күнде екі қызға. Сізден бұрын болды, сізге сөз салғаннан оның бұрын болды. Сосын мен 40-та емеспін, мен 32-демін, мен сөйлеп жатырмын, рахмет. Мен 32-демін, и оның бәрі біздің арамызда қалжың болды. 20 жас келді, мамасы 83. Менен 13, мен сөйлеп жатырмын ғой. Мамасы 83 болса, мен 91-мін. 85 екен. Қалжың ретінде ғой? Қалжың ретінде болды. Менің інім ғой, 13 жасар кіші. Сен Айбекпен қал, жоқ, жұбы жоқ. Вообще Айбекпен қал, Шерханмен қалжың. Көтереді ғой Шерхан. Жоқ, мен Шымкент, Нұрболатпен қалжыңдағым келеді сөйтіп. Енді мен айта кетейінші, негізі кеше. Бүгін Жулияның сторисінде жүрген сіздің қолыңыз емес пе? Иә, мен қолым. Қолы звезда ғой, қолы. Өз емес қол. 100 мың теңге десе, қолым 100 мың теңге деші бүгіннен бастап. Жоқ, мынандай нәрсе ғой. Жулияда, Регинада мен өзім осы жерде әпке деп араласып, тәте деп араласып кеткенбіз. Ой, әпкелерім өйтіп араласып қой, айналайын. Үйіндегілер көрсе, ертең барады екен суббота күні үйлеріне ше. Үйіндегілеріне сәлем. Енді қатты сөйлегенім ренжімеңіздер, просто енді Регина өзінен күнә балаларыңызға, не деймін мен басқа. Демек, сіз жаңа бір киноны айтып қалдыңыз ғой, бөлек шығамыз дегендей. Сол бөлек шығамыз демек біздің болашағымызға деп. Сіз сонда бөлек тұрғыңыз келе ме? Үйінде неше бала? Үшеу, үлкенім ғой мен. Үш ұл ма? Жоқ, менен кейін інім мен қарындасым бар. Інің бар екен ғой, болды шығамыз. Демек, бөлек шыққыңыз келеді. Шыған полибом ғой. Жоқ, енді анасы жібермесе ше, маған Нұрболатпен тұрғаным. Қызылордада үй көп. Ау, қызылордада үй көп. Сара бар, Сара бар. Абзал танымайды екен. Жоқ, не, бұл өте баяғы не болды? Бөлек шықпайын, бөлек шықпайын. Қолдарыңнан бірге шешей. Сені менен суретке. Сұрақ қойыш. Қой. Жазира, сенің менеңді көрдік қой. Нұрболат, сенің ойыңды айта кетші. Бірінші сөз сұрасай, кішкен дайындалайды. Сұрақ қойын. Димаш, сөйлей бер. Енді ата-ана мен бірге қарашықта қалмаймын деп отыр. Сіздің ойыңыз енді Нұрболаттың ойын тыңдай кетейік. Бұл жерде енді еркек шешеді деген мәселе бар ғой. Мен ойымша негізі мен осы кезге дейін де айтып келгем, өзімнің ата-анаммен тұрамын деп, Құдай қаласа енді үлкен ұлы болған мен қымбат оян. Ата-анаммен еңлік ол. Еңлік қымбат дей беремін, еңлік. Сен болашақта Жазираның көзқарасын, ойын өзгерте аламын деген ойдасыз ба? Негізі любой нәрседе ер азамат любой нәрседе өзін ойын өзгертеді, егер ер азамат қаласа. Елу дейсіш. Что-то жыртырлықтар көйіп кетті, что-то Ақботан бетіне тік-тік түсірген ғой жаңа, жыртырлықтар жабысқан бетіне Ақботаның. Жақсы, сұрақ, пікір, қыздар, жігіттер. Екеу тұр. Ау, Тима. Сұрақ қойсам бола ма? Айгүл ханым қойсыншы, Айгүл ханым, молодец. Сіз жүргізушінің орнына баспайық, жүргізушілер маған сұрақ қойды. Мен жүргізуші болсам қайтесің, скоро. Скоро ма? Сіз жүргізуші болсаңыз, мен жобадан кетем. Қазір енді Нұрболатқа сұрақ қойсам. Нұрболат, бәрі жақсы болады, үйдегілерің, үй ішің, әке шешең. Ең біріншісі маған сенің апаңның мнениесі важный болады, үй іші не деді? Ойы. Негізі менде мүмкіндік болмады кеше үйдегілермен сөйлесуге, сол себепті бүгін Қызылордаға барып, үйдегілермен сөйлесіп, сол Жазираны айтып, Жазира қандай қыз екен, негізі өмірде бұл өте жақсы қыз екен, мен қалай айтсам болады. Бұлай да, мына жерде енді бәрі қалжынымен ғой, әзіл-әзілімен. Өмірде біз екеуміз жақсы тіл табыстық. Біріншіден енді ондай бір артық әрекет жоқ, негізі ер азаматты сыйлай білетін қыздардың қатарынан деп тағы да бір айта кетейін осы жерде. Сол себепті қалжынды қалжынымен қабылдаңыздар деймін. Иә, Нұрболат, байқадым ғой далада. Мен айта салайыншы, осы жерде айтамын да жаңа Регина жылы жаба салды ғой қолынан ұстаған ше, мен айтамын қыздар енді қоясыңдар ма қоймайсыңдар ма, мына Жозефина ма кім аты? Аты кім еді, аты кім еді намысын? Жазира, сіз мені конкурент көріп тұрсыз ба өзіңізге? Үлкен қыздар қоя ма қоймай ма? Жазира, сіз кішкене әдейі істейсіз ба негізі? Жоқ. Сондай сөздерді? Жоқ. Әдейі істеп айтасыз ба? Жоқ.
Жуля, Жуля. Кешіресіздер. Просто анау сержаннан неткеннен кейін енді басқа үміткер келмеді, енді басқа жоқ қой енді. Жазира ханым, қош келдіңіз. Енді айтып жатсыз ғой, Жүзуфина деп па, енді сіз енді өзіңізді әдемі ұстауыңыз керек қой. Сіз алдыңғы аптада келгенде айтқан болатынсыз. Менің енді туысқандарым көреді. Иә, қалай тағы Жулияның айтқысы келіп отырғаны не мәселе? Жарнамадан кейін бірге білеміз. Сансы жалғаса ма, жоқ па? Барлығы жарнамадан кейін. Жарнамадан оралдық. Бірден белгіні айта кетейік. Белгі Айжанның қолында. Қандай белгі? Көздері қандай, сөздері қандай. Жазира біздің ерекше жанды. Жандос кел. Бұл сыйлықтар Шерханға. Албағыс. Біздің қолдаушысынан. Мәс саған қаты бар екен. Мәс саған не деген керемет сөздік. Оқып бер. Шерхан мырза, өміріңіз таусылмас қуанышпен өтуге тиіс. Жүндеп тұрсаш? Не алып қисайып тұрсың? Жоқ, микрофонға бүйтті. Жоқ. Иә, қандай жағдай болса да мойымауға тырысыңыз, әр күніңізді шаттық пен бақыттыққа өткізіңіз дейді. Күлімдеп жүріңіз, себебі ол сүннет дейді. Рахмет. Жартын оқымадыңыз ба? Рахмет көп-көп. Енді осылай қолдау беріп жүрген қолдаушыларға рахмет. Сіздерге де жұғысты болсын деген келеді. Шерхан бөлісе. Бұл бір адамнан ба барлығы? Шерхан бөлісесің ғой. Және де сіздің қолыңыздағы сыйлық ол Айгөлекке ханием деп еркелететін тәтеңізден, әпкеңізден. Гүле ханиемнің қызығы мен рахатын көр, мұңайма дейді. Рахмет көп. Күңілкей көтеріліп қалды. Осы сәтті пайдаланып, барлық қолдаушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Расымен де ол деген кез келген қатысушының көңілкейін көтереді. Риза боп қалады, ана Айгөліктің де көңілкейі көтеріліп қалды кәдімгідей. Альмира ханым, енді мен. Мен айтып сайын сөзімді. Жулияда енді микрофон Нұрболат айта бер. Осы уақытқа дейін енді кешегі жағдайға кейін халықта жазып жатыр. Осы жердегі кейбір достарым бар, ағаларым бар дейін көпсі бір андай мін тігіп қарсы болып жатқандай болып жатыр да. Бірақ негізі мен айтқым келеді, бұл қыз сыртта мен үшін бөлек. Мен кінәлі емеспін ғой, сендер бұның жан дүниесіне дәл мен сияқты үңіле алмағандарыңа. Шыны керек, енді бұл болмысы сондай қызда өзі. Ақ көңіл, ешкімге ешқандай бір арам ой жоқ, ішіндегі қалай бар солай шығаратын қызда. Енді артық кетіп болатын кездер болады әрине, енді оны да түсінуге болады деп ойлаймын. Мысалға бағана мынандай случай болды да, Ерасыл келеді маған жақындайды, бір әңгіме айтады да. Сол әңгімесімен Ерасыл не айтқысы келгенін түсінбей тұрмын мен ше. Жақындапсыз ғой Нұрболатқа жаңа. Сіз бір әңгіме айтып, соңынан айтпапсыз. Жақындағанда өзі жақындады да енді, қызбен танысып жатырмыз. Жарнамада шықтық екеуміз, сен мен қасыма келдің да, қалай болып жатыр таныстығың деген сияқты сұрақ қойдың. Мен жақсы бәріден, одан кейін есінде жоқ па? Иә, одан кейін иә, менің айтқаным бар, екеуің сырт көзге мүлдем жараспайсыңдар деп айтқаным бар, иә. Ол менің өзімнің көзқарасымды. Жоқ, одан бөлек сен басқаша қылып бұрмаладың ғой сен ол әңгімені. Қазір мына жерде басқаша сөйлеп отырсың. Айтса енді сол сөзді. Бұрмалай береді ол, мен бермеймін. Жоқ, жігітсің ғой өзің, айтса енді. Айтса енді, сен мен есімде жоқ, мен немене не дедім. Альмира ханым, ау, жігіттеріңіз жақсы. Есікті шығарып салған кезде есік бір таксимен қайттық. Есікті ашып, гүл беріп, сары гүл берді ғой. Достықтың белгісі емес пе сары гүл? Ақ гүл, қызыл гүл деймін да мен. Мороженый алып берді, жылы мороженый жедік, тәтті болды бәрі. Ас болсын деймін, рахмет. Жалпы ұнап жатыр демек Нұрболат, иә? Жоқ, мен жаңағы мәселеде әлі қалып қойып тұрмын да, ерасыз. Ол емес қой, факт емес қой, ашың. Жоқ, ол сыртта мынандай нәрсе да енді. Сен дұрыс түсінбей тұрсың, ол басқа жағынан түсіндіріп тұр да ол. Ой, ол қызыл аяулымды ойлап, оясын дерді аяулын, қойшы басқа.
Тек қана күліп жүрейік, жарайды ма? Жақсы әңгіме айтайықшы, тәтті әңгіме болсын. Я енді әпкесі сияқты негізі, расымен де әпкесі сияқты өздері араласа. История оны миллион адам қарайды ғой. Мен кеше саған да айттым, отсындыр. Бұл жерде бір орталық отқаннан кейін бір-бірімізге отбасы дейміз. Регина келгенін, Регинаның историяны қараңыз, қалай сөйледі. Регина ауыз алмайды. Мынау я, бәрі жақсы жұп боламыз дейді. Бір көріп жерсек бола ма, Регинаның историясы дайын болса? Өшіп қапты ол. Жоқ, тағы история архивте тұрады ол. Архивте ба? Жоқ, ол история тұр. Бір жылдық архив бар, өшпейтін. Сол көрейікші, сохранить етіп барып беші бір. Ә, кеше де маған жіберген ол. Жоқ, сіз Разира ханым, сіз деген... Сіз Нұрболатты қызғанып жатсыз ба? Жоқ, Нұрсұлтан дедің, тоймайсың ба, бір күннің ішінде уже қызғанып үлгердіңіз ба? Махаббатыңыз ашылады ма? Тағым бар. Айгөлек. Жазира негізі, ашулансаңыз қатты жаман болып кетеді да негізі күліп әзілдеп отырсаңыз күшті да енді ананы айтып жатырмыз мынаны айтып жатырмыз ғой сіздің үйіңіздегілер не деп жатыр ата анаңыз не деп жатыр бауырларыңыз туыстарыңыз Нұрболаттың сізге деген ұсынысын қалай қарап жатыр мен сөйлескен жоқпын әлі уақыт болған жоқ кездестік тамақтандық сорпа мүлдем сөйлеспедіңіз иә ал алдағы уақытта ватсапта сөйлесіп тұрамыз жоқ енді алдағы уақытта негізі біз күйеу бала ретінде көрмейміз әлі жас бала десе сіз не дейсіз бұл менің өмірім ғой сен де өмірің өз өмірің дұрыс па әркім өз өмірін құрады жоқ мен просто сұрақ қойып жатырмын да сізде всегда былай да атакаға шығып кетесіз да бірақ сізге ешкім жаман нәрсе ойламайды ең басты адамның несі атака дей ма өзінің не так біз сізге не нападаем же қорғану үшін ше мы же не нападаем отқан жоқпын кімнің димаштың үміткері сияқты ше дұрыс па ешкім сізге нападать етіп жатқан жоқ жазира өтініш артық кетпейік Регина нұрсұлтан сағынып қалған ғой көк көзді әрине жақсы ау әрине деді нұрсұлтан сағынып қалған көк көзді жоқ енді бәріміз бір отбасы жетіспейді макошта да сағындым мысалға жетіспейді реально нұрсұлтанның өзінің әзіл қалжыңдары бар үйреніп қалған например оның да пікірлері маған өте қатты ұнайды адам ретінде ол жақсы нұрсұлтанды жақсы шерхан Шерхан подаркамен бөлісесің ғой иә негізі қатысушылар көбінде енді серьезно қабылдап андай қылып кәдімгідей сендер де атака жасаған атака жасау ол керек емес деп ойлаймын жеңіл қабылдай білейік және Нұрболатқа көбісі айтып жатыр екен кешелі бері өзі де айтып жатыр ғой енді Нұрболат как будто бір ертең үйленіп кетейін деп жатқан адам ұқсап айтпай ақ қойыңыздар танысып көрсін кім таныспай жатыр бұл жерде иә таныстығы болса болды бір екі аптаның ішінде мүмкін ғашық болып кетер бәрі мүмкін ғой мүмкін сезімдері ашылмай қалады тоқтатып кетеді дегендей сол үшін де қатты сөкпеңіздер Нұрболатты да мен сұрақ қойып кетсем бола ма жазира қалайсың қош келіп жатсың жазира енді айтып жатыр жатып алыпсың ғой тегі ау жатып алып сөйлеп сұрақ қоятын болыпсың иә енді саған қарап жатып жатқанмын ғой жазира енді болашақта бөлек шығамын деген ойың бар ғой енді былай қарап отырсаң ер азаматыңды сыйлайсың иә болашақта енді сенің ойың қалай мысалы бір жыл екі жыл тұрайық десе тұрасың ба до конца или бөлек шығуыңа айтасың ба бөлек шығамыз дегенді қаншалықты бірге тұруға дайынсың деп қоясың ажырастың ғой сен иә иә ажырасқансың негізі ол мәселені жоқ мен маған сұрақ қойды жоқ жауап берейін да енді маған тұрасың ба деді ғой сен тұрасың ба дейді тұра бер ер азаматың емессің ба енді мынандай нәрсе да ол жерде ер азаматың болған жоқсың ғой енді үміткерсің айтшы иә мақұл сөйтейік үф деп қоясың мынандай нәрсе да ол жаққа қарай кетуге әлі ерте деп ойлаймын біз бүгін ғой кеше таныстық кеше кездестік бүгін бірінші таныстығымыз 48 сағат Нұрболат тағы да сұрақ қойып жібере салайыншы ана осы жерде біліп жатыр да қанша бауыр бар екенін сенде ше сонда таныстықта қандай әңгімелер болды тек қана тамақ әперу мороженое әперу болды ма или бір өздерің туралы толық ақпараттарды білдіңдер ма негізі өзіміз туралы біліп келе жатқан тұғынбыз сонымен киноның уақыты тез болып кетті да асығып кіріп кеттік та сол кинода біршама әңгіме айттық бірақ енді айқайлап күледі екен жаңғазға қарап отырмаған ғой еще
Жақсы, негізі бір шындыққа келетін болсақ, біздің қатысушылар да айтып жатыр, ғой, көрініп тұр, үйленуге дейін баратынға ұқсамайды, жайған танысып жүр деген сияқты. Бірақ, Нұрболат, сіз кімді алдап жүрсіз? Өзіңізді өзіңіз ба, әлде енді біз алдап жүрсіз ба? Өйткені сіздің біз ойыңызға қызды білеміз. Дәл қазірде сіз бір өтірік бәрін ойнап күліп. Кинода Анелия деді, актриса айтты. Анелия деді, көрге шыққан кезде. Танитын шығар енді бұл өзі сонда өте андай блогер ғой адамдармен араласатын көп адам Анелия деді ғой мен қосындағы қыз Анелия значит жоқ жазира менің айтпағым жалпы менің айтпағым кімнің Нұрболаттың ойындағы қыз басқа еді қайдан ғана бірден жазира сияқты қыздарға көңілің ауысып кетті немесе талаптарың ауысып кетті мен соны сұрақ қып қойып отқаным Әлде жай ғана бір көңіл көтеру мақсатында бір танысып көрейін жай ғана ойнап жүрсің ба? Жоқ, жай ғана емес. Мынандай нәрсе, кеше мен мына жерде отырдым. Оны алдында ер жігітке келгеннен бастап көріп келдім ғой. Сол кезде сыртта сол ер жігітке келген күні көрген болатынбыз бір-біріміз. Сол кезде бір тіл табысып кетеді ғой адам бір-бірімен. Мен тұрам. Адамдар бір-бірімен енді жақсы сөйлесіп кетеді. Тартады. Иә, бір-бірін тартып тұрады ғой. Сондай бір нәрсе болды одан кейін. Негізі ержігітпен танысып болып атқаннан кейін ондай қатты аса мән бермеген тұғынмын. Сол күні Нәзірге келген кезде ержігіт бағаламай отқанын көрдім да. Енді адамбыз ғой, пендеміз ғой. Мен негізі өзім біреу бағалай алмайтын. Сол кезде енді бағалай алмады ғой. Мен осы қызды өзім бағалап, осы қыз бағаламаған сөйлесіп көрін келді. Нұрболат. Жоқ, қараңыз Нұрболат, сіз түсініп отырсыз ба менің сұрағымды? Не тартқаныңыз кеп тұр бұл? Я деп тұр ғой, я деді ғой. Жоқ. Я гүл алып берді. Болашақ көресің ба бұл арақатынастан? Не алғыңыз кеп тұр? Сотта отыр. Я болашақ көремін. Болашақ көреді. Жақсы, Регина. Сондай күшті өлім болып жатыр да? Мелодия, мелодия. Я хотел задать вопрос, Нұрболат. Жоқ, шынымен я жақсы қыз, көңілді қыз, иә? Енді саған ұнайтын шығар, но қыз ретінде саған ұнай ма Жазира? Сол сұраққа жауап берші. Үшінші сұрақ уже. Енді қыз ретінде ұнамаса мен мына жерге шығып, барша халқынан да аяқтан шығып, бет батыл қадам жасамайтын едім ғой. Өлең айтсам бола ма? Өлең айтсам бола ма? Нұрболатқа. Анжаға шығып тұрып. Ана микрофон, Нұрболаттағы микрофон. Анжаға тұрып. Нұрболаттағы микрофон да дәл сондай микрофон негізі. Жоқ, ана шық. Ол батарейкасы сәл... Жоқ, шығады, әдем шығады. Сөзін беріңіз сөзін. Сезімімді біле тұра. Альмира көмектесіп жүр. Сотка шақсы болды, Альмира. 14 кромакс. 15 шықты, титановый. Ағайдың аты кімет? Жезесін, жезесін. Раз-раз. Ну, шықты. Қазір бір мен. Бір сағат дейін. Кеше көп сайтып отыр маған, Альмира ханымға ұқсайды екенсің, сіңілісі жақтап отыр ма? Иә, маған ұқсайды екенсіз. Иә. Жоқ, кел, бері келіп айтсаңшы. Мына жаққа тұрып айтам. Айта, мына жаққа тұрып саған қара. Разыр. Сезімімді біле тұра, сені сүйе тұра, жіберем қалай, сезімімді біле тұра, сені сүйе тұра, жіберем қалай. Түн Алматы, келем саған хабарлабам бармады, қайта-қайта сенім тазым қалмады. Естеліктер телефонда бар мәлі, үміт бар мәлі. Қалғаны сезімде емес махаббатта қалмады, кешіруге енді себеп қалмады. Сені бақытты қылу емес олардың арманы. Сезімімді біле тұра, сені сүйе тұра, жіберем қалай, жіберем қалай. Сезімімді біле тұра, сені сүйе тұра, жіберем қалай. Білесің бе, мен сені қалай іздеп сағындым. Білесің бе, күнге олай түсінен. Сені бақытты қылу емес олардың арманы. Сезімімді біле тұра, сені сүйе тұра, жіберем қалай, жіберем қалай. Сезімімді біле тұра, сені сүйе тұра, жіберем қалай. Рахмет. Жақсы, рахмет. Әдемі орындау болды.
Жазираға сұрақ қойып жерсем болады ма? Мен қарап отырмын да, Нұрболаттың оң қолында бір қызыл бірдеңе тұр екен де, сол Жазира таққан жоқсыз ба сіз? Білмеймін, бір қыз берген дей ма. Подарка дейді, қыз берген дейді. Оны мен айтып кетсем болады ма? Қыздарсыз кисе қызыл дей, маған бересіз түбінде. Иә, иә. Үйленсек мен осы ген маған да көп енді Нұрболатқа жауап қоймасаңыздар, мен жауап бересің. Біздің тәтеміз бар үйде бірге тұрған. Біздің дос баламыздың әпшесі. Сол тәтеміз Нұрболатты кәдімгідей енді інісі ретінде көреді. Бәрі Қызылордадан ғой енді. Содан бұған бергені бар. Бұл ешқандай қыздық емес, біздің тәтеміздікі. Негізі кеше өзіне де түсіндіріп айттым негізі. Саған неге бермеді деймін де. Кинода отырған кезде сұрады, бұл кімдікі деді. Неғып тағып жүрсің деген сияқты, қызыл қыздарсыз кетіп еді ғой деген сияқты айтты да. Мен айттым, жай ғана бір жақын адамымдікі деген сияқты. Бүйтіп қазбалап айтқым келген жоқ та, бірақ одан кейін негізі насам деле, кеше біз тәтелерімізден бөлек шыққан тұғынбыз десем болады. Тәтелеріміз өздері бөлек кеткен тұғын. Жа, мен досымның жақын тәтем Қызылордадағы туысқан. Е, досыңның тәтесі сен туған тәтең емес қой? Иә, сестрам берген тұғын сол кетіп баратқан кезінде, содан тағып жүрген. Регина ұқсамай ма? Регина ұқсамай ма тәтең? Регина мен жас шығар бәлкім. Регина емес па деймін да. Ол емес дейді. Интригация. Енді негізі Ләззат ханым, негізі кездескен кезде күліп жүреді екен сегді. Нұрболат, мен айтам, Жазира сұрақ қойып кетсем бола ма жігітке? Иә, сұрағыңызды жарнамадан кейін қоясыз. Бізде жарнама, жарнамадан кейін танысты жалғаса ма жоқ па, барлығын білетін боламыз. Қымбат көрермен, жарнамадан оралдық. Әлде де ортада Нұрболат және Жазира. Енді айтатын болсам, кеше бұл кісіге еңілік инстаграмнан жазды. Инстаграмда қыздар жаза береді, қатысушылар қоймайды ғой инстаграм ше. Еңілік жазып жіберіпті, бұның не деп жазып жіберіпті. Маған гүлмен. Еңілік емес. Еңілік. Еңілік емес. Еңілік деймін. Еңілік емес. Еңілікпен мүлде сөйлеспедік біз негізі. Еңілік айтады, мен неткен отшивать етіп тастағаннан кейін типа маған неткен екен өкініп жүрген шығар дейді. Сізге сөз түсінбейсіз ба? Сізге айтып отыр, ол мен емес, менің шатағым жоқ еді. Енді бұл енді саған нетпе үшін басқа қызбен шатастырдым. Басқа қыздар айтып отыр ғой, қымбат деген басқа қыздар жандай біледі. Жоқ, ондай емес, просто жазған ғой. Жүрегі бар еще адамдар. Мен оларға ответ берген жоқпын. Қастамда жүрегі бар, қызыл. Телефоныңызды алып келе аласыз ба? Қазір ма? Алып кеш бар, алып кел. Алып кел. Ауылға бармайсың. Жоқ, жарайды, көрсеткіңіз келмесе өз еркіңіз. Жоқ, қыздар көп деймін. Жоқ, енді сол сізге міндетті түрде қызғаныш сезімін ұялатып ма? Мен Жазираға бір сұрақ қойсам болады ма? Сізге де қызға бойдақ болдыңыз ғой талай, Альмира ханыммен сөйлесіп. Сұрақ қойдым жай ғана. А? Альмира ханыммен бір сөйлестіңіздер ғой сол сияқты. Біз сөйлескен жоқпыз. Жылағаныңыз шықты ғой. Ой, ол дос ретінде екеміз жыладыңыз ғой. Иә, дос ретінде. Жоқ, ол кезде кім Альмираның аллергиясы бар еді. Енді сіз қызыңыздың контактысында жүректер, бір жан мысалы деп, Бекзат деп тұрса, қызғанасыз ғой? Жазира енді ұят болып кетті, жүргізуші отыр алдында, енді кішкене сыйлауыңды өтінемін, пожалуйста. Енді ол қазір семейлі екісі, екеуі де семейлі кісілер, ұят болады, енді кішкене сұйықтап та ұят туралы сөз жүретпеші. Альмира Асхатқызы деп кішкене, Бауыржан Сәкенұлы деп кішкене құрметтеп сыйлауыңды өтінемін. Жүргізуші сыйлап отырмын. Енді қазір жігітіңе сөз сұрақ қойсам бола ма? Нұрболат, қараш, қозы сияқты шашынды бері алып келіпсің, ертең шашынды боя десе бояп келе аласың ба? Келеді, сары бояйды. Жоқ, маған айтты бұл, сарыға бояшы деді, мен боямаймын дедім. Бірақ бері алатсам, ол бір күндік нәрсе болғасын, бері алатам дедім. Ол өзіме де ұнайтын нәрсе. Жоқ, әдемі жарасып тұр, бір танымал актерға ұқсап тұрсын, жақсы. Бір сұрақ қойсам болады ма өзіне негізі? Енді екеуміз кеше кездестік, сөйлестік, таныстық, сен мен туралы бір кішігірім болса да білдің ғой енді. Мен саған бір жігіт ретінде бір тарттым ба деген сияқты сұрақ. Ұнадың ба? Ұнап жатырмын ба? Мақташ мені дейді. 50%. Жанғазын алып келмей, Жанғазын видео көріп алып келмесең болады үшін ішінде. Өз өзім түсіре береміз. Болды. Демек кедергісін келтірді, иә, Жанғазы? 50%. Ұнады былай. Жақсы. Таныстық жалғасады ғой, иә? Иә, әрине жалғасады. Мен айтамын да, Тимур, бір үйде тұрады, Тимур ойын өзгертуге кішкене нетіп жүрген сияқты. Жақсы, енді бәрін уақыт көрсете жатар, қалай болса да. Иә,
Я Нурболаттың қолында ер азамат қой енді. Жақсы кездесулер болсын, болашақ көрем деді Нурболат. Мен таныс көрем деді ғой. Мен жауап иә. Әрине. Рахмет. Рахмет. Қалай жоқ деп, жоқ дейсің. Кейін ба? Бүгін не жігіттер несінен жүрсіңдер? Аха. Мына есікте. Жаным. Энди өте ақ көңіл қызымыздың бірі. Ау, Арина. Я Альмира ханым, мен таныстықтары жалғасын қуаныштым енді. Альмира ханым, мен негізі сіздерге бір бәле айтайын деп шешіп жатырмын. Бір дүние айтайын. Я, дүние айтайын деп. Айтқан дұрыс па, бұрыс па мен әлі білмеймін, Альмира ханым. Ну, осы жобада отырғаннан кейін бізге әр келген ақпаратты біз айту керекпіз. Әрине, иә? Маған 3-4 адам бір ақпарат жіберді. Нақты, прям нақты ақпарат деп айтпаймын, но маған уже 3-4 5 шақты адам жазды. Сол бір сөздерді жазды. Осы жердегі қатысушы әйел бұрынғы күйеуімен сөйлесуді қоймапты деп. Енді Альмира ханым, енді маған уже 5-6 адам жазғаннан кейін андай күтіктеніп қалдым да мен. Содан кейін айтып жаттым сізге, дұрыс па, бұрыс па деген сияқты. А ол жан осында отыр ма? Иә. Осы жобада отырып, бұрынғы Ғалия ханым, немесе Айжан ханым болуы мүмкін, немесе Ләззат ханым, Алия ханым, Айгүлек, және де бүгін эфирге келмей қалған Макош бар, және Анар ханым бар, және Гүлнұр ханым бар. Айжан ханым, микрофонды алсаңыз, ол сіз болуыңыз мүмкін ба? Жоқ, мен емеспін. Ғалия ханым. Нақты 100% сенімді айта аламын. Ал мен 200%-ға сенімді айта аламын, мен емеспін. Және де мен емес, менің бұрынғы экс-күйім уже өзінің несі бар жаңағы. Жұбайы бар. Иә, жұбайы бар, ол мен ешқандай сөйлесіп жүрген жоқ. Ғалия ханым. Жоқ, мен емес. Айгүлек. Жоқ, сөйлесіп жүрген жоқ. Біздің әрине бәрін білетін секілді, егер құрметті қыздар, алдамай шындықты, барды бар, жоқты жоқ, әртүрлі мәселе бойынша сөйлесу мүмкін ғой енді. Арина, өзіңіз айта салсаңыз сол қызыңыз. Альмира ханым, нақты менде дәл қазір дәлел жоқ, но маған айтып жатырмын ғой, 5 адамдай жіберді, жазды сол нәрсені. И мен мына жерде отырған әр әйелге сен істедің деп айтқым келмейді. Өздері мойындасыншы деп қалаймын негізі, Альмира ханым. Өздері ма, әлде өзі ма? Өзі. Өзі, иә? Иә, өздері дегенде қатысушылар айтқан ғой, ішіндегі адам, бір адам өзі мойындасыншы деп. Өте біртүрлі ақпарат екен, ол рас болса не үшін өзін жобада қинап ұстап жүр? Егер қосылғысы келсе, қосылып, бізге бір жөнін айтып кетсе, біз разы болып жіберетін едік. Және де ол қатысушының есімі білмеймін, тіпті біздің келіншектерден күтпеймін. Бірақ өмірде бәрін күтуге болады, түрлі жағдайлар болып жатыр, сол себепті дүйсенбі күні 4 көзіміз түгел жиналған кезде нақтысын білейік, ол қай келіншек, қай арудың ісі екенін егер қосылатын болса, оны айтсын дегендей ғой. Және де қымбатты көрермен, біздің арнада X-фактор, Агугай секілді керемет жобалар бар, музыкалық жобалар. Және де біз сол жобаларды өте қатты жақсы көреміз, және де біз қосылайық жобасында бүкіл қатысушылар және ұжым ән айтқанды жақсы көреміз. Сондықтан аптаның соңын біз керемет аяқтайық деген ізгі ниетпен сіздердің де көңілдеріңізді көтеру мақсатында караоке. Яғни? Караоке. Қосылайық та караоке. Бізбен қосылып ән шырқаңыздар. Ортада Сұлтан Бентин орындауында керемет ән. Ал біз сіздермен қосылып ән шырқаймыз. Караоке. Thank you.
kızıl gülüm aşılmağan, başındağın jasırmağan, boş yürek ay kosılmağan, men oral kelim bugün. Sağan tatlı senin günüm, ziha bergen köz monşağım, közge tüssün senin borun. Köz monşağın kolundağın, köz monşağın üzülümde, karakat közlerine körmegender kızıgımdı. Bağam degen mas köngülün, əldigimden bozulupdı. Köz monşağın kolundağın, köz monşağın üzülümde. Sağan jan sen almasam, kaygı mungdu jeñ almasam, biz görüşken jerge jannım, sağınganda keler kaşan, jürgende sezimden şarşap, joluğıp kalıp kez bolsa, biz ekeumiz ek adambız, estelik bolsın köz monşa, köz monşağın kolunda. Köz monşağın üzülüpte, karakat közlerine, körmegender kızıgıpte. Bağam degen mas köngülü, əldigimden bozulupte. Köz monşağın kolundağı, köz monşağın üzülüpte. Köz monşağın kolundağı, köz monşağın üzülüpte. Karakat közlerine, körmegender kızıgıpte. Bağam degen mas köngülün, əldigimden bozulupte. Köz monşağın kolundağı, köz monşağın üzülüpte. Köz monşağın kolundağı, köz monşağın üzülüpte. Karakat közlerine, körmegender kızıgıpte. Bağam degen mas köngülün, əldigimden bozulupte. Köz monşağın kolundağı, köz monşağın üzülüpte. Kımbatlı köremen, kezdeskence tüm jaksı Düsenbi kayta sizlermen buyurtsa, jolığamız. Ertem bizge kay.